Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты, эфирде Мақпал Субайқызы. Бүгін дүниежүзілік волонтерлер күні. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының бастамасымен 1985 жылдан бастап 5 желтоқсанда волонтерлердің халықаралық күні атап өтіледі. Бүгінде елімізде волонтерлік қызметі жыл санап дамып келеді. Қоғамда белсенді азаматтар бастамашыл топтарға жиналып, немесе үкметтік емес ұйымдарға қосыла отырып балалар үйлеріне, арнайы медициналық мекемелер мен балаларға немесе мұқтаж жандарға ерікті түрде көмектеседі. Бүгінгі күні елімізде үлкен қалалар мен ауылдарды есептегенде 200-ден астам волонтерлік ұйым бар. Қазақстандағы волонтерлік бойынша ең белсенді бағыттар әлеуметтік шаралық жанрлармен жұмыс, этноволонтерлік, медицина, мәдениет, медиа, төтенше жағдай кезіндегі волонтерлік пен онлайн волонтерлік. Айта кетейік, 2020 жыл елімізде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен волонтер жылы болып бекітілді. Осы халықаралық волонтерлер күніне орай мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев әлеуметтік желідегі парақшасында твит жариялады. Волонтерлер шын мәнінде қарапайым адамдардың мүдделері үшін қайырымдылықтың, шынайылықтың, имандылықтың символына айналды. Волонтерлік нағыз патриотизмнің көрінісі. Осы жылды волонтерлер жылы деп жариялады. Еріктілерімізді мақтан тұтамын және олардың орасан зор әрі пайдалы жұмыстарына әсіресе пандемия кезіндегі еңбектері үшін ризашылығымды білдіремін. Волонтерлік уақытша науқан емес, ол 10 мыңдаған азаматтарымыздың жан тебіренісі. Біз әрқашанда біргеміз, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Шетсіз қала бағдарламасы Алматыға жаңадан қосылған елмекендердің инфрақұрылымын жақсартуға мүмкіндік берді. Атап айтқанда, бір ғана Наурызбай ауданында 168 шақырым жол жөнделіп, 7 шағын ауданға инженерлік желілер тартылды. Ал Түрксіб ауданында 6 өзеннің сағасы бекітіліп, абаттандырылды. Шет аудандардың инвестициялық тартымдылығын арттыруға бағытталған бағдарламаның нәтижелерімен тілшіміз Гүлжан Көленқызы танысып қайтты. Наурызбай ауданында 150 мыңға жуық халық тұрады. Аудандағы Қарағайлы, Құрамыс, Таусамалы елді мекендерінің тұрғындары жаз басталса судан таршылық көретін. Суармалы жерлерге көлікпен қосымша су жеткізілетін. Енді Қарғалы су сүзгі станциясының құрылысы бітсе, аудан 100% сумен қамтамасыз етіледі. Қазіргі уақытта мұнда 121 шақырым су және 85 шақырым кәріз құбырының құрылысы жүргізілуде. Қазіргі таңда осы Қарғалы өзені тәулігіне 6000-7000 куб беруде. Аталған су сүзгіш жаңадан салынған ол 15000 куб тәулігіне беретін болады. Ол келесі жылға өтеді. Келесі жылда толық жылдың аяғына дейін су сүзгіш станциясы іске қосылатын болады. Қазіргі мынау Қарғалы өзенінен алатын бізде су сүзгіш станциясы ол Қарағайлы, Құрамыс, Таусамалы, Ықшам аудандарын қамтамасыз ететін болады. Дәл сонда Ақсай өзеніне салатын су сүзгіш станциясы ол дегеніміз Тау жолы, Тастыбұлақ, Ақжар және де Шұғыла Ықшам аудандарын қамтамасыз ететін болады. Ауданда шағын және орта бизнестің өркендеуіне де бар мүмкіндіктер жасалған. Кәсіпкерлер өндірістік парк аумағынан орын алып кәсібін дамыта алады. Келісімшарт 5 жылға жасалады. Бұл уақытта жалға алу құны өзгермейді. Өндірістік паркте жиһаз шығаратын цех, кеңсе тауарлары мен медициналық төсектер жасайтын өндіріс нәтижелі жұмыс жасауда. Айта кету керек, аудан тұрғындары бюджетке қатысу жобасында да белсенді. Былтыр 35 жоба ұсынылып, соның 8-і мақұлданып іске асса, биылдың күні өзінде соны халық өз көзі жетті. Бұл бюджетке қатысу жобасы, халықтың жобасы ғой. Келесі жылғы жобаға әртүрлі ескерткіштер, әртүрлі мақтар, үйлердің қасбеттерін, әртүрлі патриоттық маңыз бар суреттер салу, балалар ойналаңы, спорттық ойналаңдар бойынша 105 жобаның бүгінгі 72 жобасы талқылауына бірінші кезеңнен өтті. Ол 1,8 миллиард сомаға уже ұсыныс берді халық. Шетсіз қала бағдарламасының игілігін Түрксіб ауданында көріп отыр. Ауданда су кәріз жүйелері жаңартылып, өзен арналары нығайтылуда. Абаттандырылған аймақ аудан тұрғындарының демалыс орнына айналады. Бұл өзеннің аты Жарбұлақ. Басы Рысқұлова көшесінен басталады, аяғы осы Майлина көшесінен өтеді. Биыл жоба жасалып, осы биыл бастадық осы жұмысты. Ұзындығы 5 километр. Осы уақытқа дейін қауіп төндірілген су алу қаупі. Соны алдын ала су алмас үшін сол жұмыстар жасалып жатыр. Келесі жылы жылдың аяғына дейін бітеді.
Қалаға қосылған шағын аудандардың инфрақұрылымын дамыту жұмыстары алдағы уақытта да жалғасады. Гүлжан Көленқызы, Сержан Жұмабаев, хабар 24, Алматы. Қазақстанда өткен тәулікте тағы 792 адамнан коронавирус анықталды. Өңірлер бойынша әлде Шығыс Қазақстан көш бастап тұр. Бұл аймақта бір тәулікте 131 адамның вирус жұқтырғаны белгілі болды. Павлодар облысында да ахуал көңіл көншітпейді. Бұл өңірде 112 адам індеттің ілмегіне іліккен. Ал Нұр-Сұлтан қаласында 80, Алматыда 63 науқас тіркелді. Жалпы ел бойынша ауырғандар саны 135498-ге жеткен. Шетелден ұшып келген отандасарымыздан вирус анықталмады. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитеті осындай ақпарат таратты. Өткен тәулікте елімізге 2000-ға жуық жолаушы өзге елдерден ұшып келген, 203 жолаушыда ПТР-тест анықтамасы болмапты. Сөйтіп олар карантиндік стационарда сынама тапсырған. Нәтижесінде ешбір жолаушыда вирус жоғы расталды. Коронавирусқа қарсы вакцинаның пайда болуы адамзатты осы бір қауіпті инфекциядан толық арылтпайды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осындай мәлімдеме жасады. Бұған қоса, аталған ұйым ел арасындағы індет бітті деген пікірлерге де қатты алаңдап отырса керек. Ұйым басшысы Тедрос Гебрейесустың айтуынша, вирус әлі де кеңінен таралып жатыр. Ауруханалар науқастарға лық толы, дейді ол. Сондықтан вакцина табылған күннің өзінде азаматтар біраз уақыт бойы карантиндік шектеулерді ұстанулары керек болады. Вакциналар әзірлеу үстіндегі жетістіктер бәрімізге серпін беретіні сөзсіз. Дейтұрғанмен олар өздігінен мәселені толық шеше алмайды. Сол себепті біз бұл дәрілерді қоғамдық денсаулық сақтау стратегиясына қосуымыз қажет. 2021 жылы коронавирус пандемиясының салдары гуманитарлық апатқа келуі мүмкін. Бұл туралы Біріккен Ұлттар Ұйымының дүниежүзілік азық-түлік бағдарламасының басшысы Дэвид Бизли мәлімдеді. Оның айтуынша, ұйым құрылғалы 75 жыл ішінде дәл қазіргідей дағдарыс болмаған. Ал соңғы 4 жылда әлемдегі қарулы қақтығыстар салдарынан аш құрсақ адам саны 80 миллионнан 135 миллионға дейін өскен. Ал пандемия бұл көрсеткішті бір жыл ішінде 2 есеге көбейтіп жіберді. Тағы 270 миллионға жуық адам аштық алдында тұр. Гуманитарлық апаттың алдын алуға қаржылық қиындықтар кедергі келтіреді. Әлемдік қауымдастық індетпен күреске 19 триллион доллар жұмсаған. Келер жылы осыншама қаражат жинау мүмкіндігі болмауы ықтимал, деп ескертеді Біріккен Ұлттар Ұйымы. Австрия коронавирусқа қарсы жаппа тестілеу жұмыстарын бастады. Сынақ нәтижесі 24 сағат ішінде шығарылады. Вирус жұқтырған анықталған науқастар бірден карантинге жабылады. Ең үлкен тест орталығы Венада ашылған. Бір жерде бір мезетте 170 орында тест тапсыруға болады. Тәртіпті бақылауға әскерлер тартылған. Австрияда қарашаның ортасында 3 апталық шектеу шаралары енгізілген болатын. Осында келгенде ұзын сонар кезекті көріп, тура 2,5 сағат тұратын шығарым деп зәрем ұшты. Бірақ шаруам 50 минутта бітті. Барлығы тиімді ұйымдастырылған деп ойлаймын. Ал Сербияда ковидке шалдыққан адамдарды емдейтін жаңа аурухана ашылды. Үлкен кешен ел астанасы Белград маңында орналасқан. Мұнда 1000-ға жуық төсек қойылған, оның 250-і жедел қабылдауға арналған. Айта кетсек, Сербия коронавирусқа қарсы ресейлік вакцинаның бірінші партиясын сатып алған еді. Мексика астанасы Мехикода коронавирус жұқтырғандар саны көбейді. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, бір күннің ішінде ауруханаларға 5000-нан астам науқас түскен. Өзге сырқатқа шалдыққандарға орын жетпей жатыр. Сондықтан ковидтің жеңіл түрін жұқтырғандарды уақытша шатырларға қабылдауда. Олар онда тест тапсырып, рентген мен компьютерлік томографиядан өтеді. Дәрігерлер эпидемиологиялық ахуал алдағы айларда бұдан да қатты ұшығы мүмкін деп қауіптенеді.
Әрине, бетін аула қылсын, бірақ ауыр күндер әлі алда деп ойлаймын. Індет қаңтар айында қайтау шығады деген қауіп бар. Науқастар саны дартады. Медицина қызметкерлері физикалық қана емес, моральдық тұрғыда да қатты қалжырап жүр. Енді Еуразиялық экономикалық одақ елдер арасында саяхаттау жеңілдей түспек. Армения, Беларусь және Ресей елдері коронавирус індеті кезінде одақ ішіндегі шекараларды бюрократиялық кідіріссіз кесіп өтуге мүмкіндік беретін жаңа қосымшаны сынақтан сәтті өткізді. Жоба COVID-19-сыз саяхат деп аталады. Жақын арада бұл қосымша одақтың барлық 5 елдің азаматтарына қолжетімді болады. Толығырақ тілші материалында. Давид Сарксян COVID-19-сы саяхат деп аталатын пилоттық жобаға қатысып жатқандардың бірі. Армения азаматына айтылғандай, осы бір цифрлық қосымша аурудың таралу қаупын азайтып, мемлекет аралық деңгейде сенімді бақылау жүйесін қамтамасыз етуге септігін тигізетін көрінеді. Мы пришли сюда сдавать тест на COVID. Біз мұнда COVID тестін тапсыруға келдік. Оның нәтижесі дайын болған кезде мобильді қосымшаға бірден хабарлама келіп түседі. Сөйтіп, ешбір тестілеусіз QR код арқылы шекарадан өте аламыз. Жалпы Еуразиялық экономикалық одақ аясында осы пилоттық жобаға алғашқылардың бірі болып Армения, Ресей және Беларусь елдері қатысып жатыр. Айта кетейік, бұл мәселе аталған ұйымның үкіметаралық кеңес отырысында қаралған болатын. А потом после тестировки. Тестілеуден соң бұл қосымша одаққа мүше елдердің бәріне таралады. Жобаны жасаушы банктың өкілі Армен Мелкикян өз смартфоны арқылы жүйенің қалай жұмыс істейтінін де көрсетті. Мы сперва вводим. Алдымен жөнелту елін көрсетуіміз керек. Олы Армения, ал келу елі Ресей. Біз тестті тапсырып қойдық делік. Оны осы жерден тексеріп, қорытындысын көре аламыз. Бағдарлама өте қарапайым. Әр елде осы зерттеуді жүргізетін зертханалардың тізімі жасалады. Кейін әр зертхана өз зерттеуін жүргізіп болған соң, қортындысы QR кодқа енгізіледі. Ол шекарадан өту кезінде көрсетілуі керек. Коронавирусқа тексерудің теріс нәтижесін алған Давид Сарксянға енді өзімен бірге қағаз анықтаманы алып жүрудің қажеті жоқ. Тіркелу кезінде QR кодты көрсетсе жеткілікті. Сөйтіп емін еркін шекара салады. Өте ыңғайлы, бұл қосымша жуырда бәріне қол жетімді болады деген сенімдемін. QR код енді Ресей шекарасына өтудің келді. Ереваннан келген жолаушылардың артынан QR кодты пайдаланған Беларусь азаматтары да Шереметьево халықаралық әуежайындағы шекара бекетінен аман есен өтті. Жалпы COVID-19-сыз саяхат деп аталатын қосымша авторлардың сөзінше сынақ сәтті аяқталған. Енді алдағы уақытта бұл жүйеге коронавирусқа қарсы вакцинация мен медициналық сақтандыру туралы мәліметтер енгізілуі мүмкін. Ал оның Еуразиялық экономикалық одағы елдерінде күнделікті қолданыста болып болмауы үкімет аралық деңгейде қабылданатын болады. Ғани Мұқашұлы, Лаура Жүспекова, Тигран Галстан, Давид Атаян, Хабар 24, Ереван, Мәскеу. Еуроодақ елдері әлде Ұлыбритания мен сауда келісімі туралы келіссөздер жүргізіп жатыр. Алайда тараптар арасында қол жеткізілуі мүмкін қандай да бір уағдаластықты одаққа мүше елдердің бәрі мақұлдауы керек. Бұл туралы Брюссельде өткен баспасөз мәслихатында Еуропалық кеңестің төрағасы Шарль Мишель мәлімдеді. Оның айтуынша, алдағы бірнеше күнде ұзаққа созылған келіссөздер өз нәтижесін беруі тиіс. Себебі 10-11 желтоқсанда Еуроодаққа мүше 27 елдің көшбасшылары Брюссельде өтетін саммитте осы мәселені талқылады. Айта кетейік, аталған келіссөздерге қол жетімділікті келісу, балық аулау құқықтарын бөлу, дауларды реттеу мен екі тарап ішінде бизнестегі әділ бәсекелестікті қамтамасыз ету мәселелері кедергі болып отыр. With all the possible options. Еуропалық одақ елдері шешім қабылдауы керек. Британдық тарап та сауда келісіміне қатысты өз шешімін айтуы қажет. Жалпы біз барлық жағдайға дайынбыз. Келісім орнаса, оның шарттары екі жаққа да бірдей болуы тиіс. Елордада сырғанау маусым басталды. Қаладағы ең ірі мұз айдындарының бірі келушілерді қабылдап жатыр. Бірақ биыл коньки тебушілерге бірнеше талап қойылған. Жұрт нені ескеруі керек? Әріптесім Дастан Сейілханұлы анығын айтсын. Ол қазір тікелей байланыста. Дастан, келушілерге қандай талаптар қойылған?
Мақпалова, сақтық шараларын мұқтап сақтаңдар деп отыр мұндағылар. Келушілер міндетті түрде маска тағып, бір-бірінен алшақ жүруі тиіс, бірақ мұз айдынында арақашықтық сақтау әсте қиын. Қазір өздеріңіз көріп тұрғандай, адам қарасы қалың емес, қара суық қой. Оның үстіне бұл орын осыдан бір сағат бұрын ғана ашылды, ал тұсауа адамдардың саны біраз көбейетін шығар. Ол кезде жұрт ең тіресіп жүреді, ал ондайда арақашықтық сақтау меніңше мүмкін болмай кетеді. Экспо қалашығы аумағындағы бұл мұз айдыны бүгіннен бастап іске қосылды. Кез келген адам келіп коньки тебе алып, ақысының қанша болатынын сәлден кейін спикерден сұраймыз. Ал қазір мына жайтқа мән берсеңіздер. Мұз айдыны шамамен 200 адамға арналған. Мұнда өзіңізбен бірге коньки алып келуге де болады, немесе жалдасаңыз да болады. Келген бойда міндетті түрде бірінші қолыңызды антисептикпен өңдеп алыңыз. Сосын масканы мейлінше шешпеуге тырысыңыз. Сыртта жүрекемін деп бетперде тақпай қоюға болмайды. Мұндағы мамандар сақтық шараларының сақталуын міндетті түрде тексереміз деп отыр. Тіпті маска тақпаған адамдарды мұз айдынына кіргізбей қоюды әбден мүмкін. Келушілер өздерінің киімдерін мына жерге барып ауыстырады, аяқтарына коньки байлайды, сосын осы аумағы 1300 шаршы метр болатын мұз айдынына келіп сырғанай алады. Айтпақшы, Елордада сырғанау маусымы басталды деп толық сеніммен айтуға болатын шығар. Қазір қалада қанша қысқы қалашық барын нақты айта алмаймыз, бірақ ұмытпасам, былтыр 20-ға жуық сырғанау алаңы мен 30-ға жете қабыл осындай мұз айдыны ашылған болатын. Айтпақшы, осы экспо мұз айдыны экспо көрмесі өткеннен кейін ізін ала бірден ашылған. Қазір міне 4-ші жыл қатарынан келушілерді қабылдап жатыр. Әлгінде айттым ғой, ақысын спикерден сұраймыз деп. Қазір соның реті келіп тұрған сияқты. Мына жерде осы мұз айдынын ұйымдастырып жатқан мекеменің баспасөз хатшысы Гүлжан Сергейбаева ханым тұр. Гүлжан ханым, қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Бізге қазір көрермендерге қызық шығар. Естуімізше, мұз айдында сағат 4-ке дейін коньки жалдау құны тегін беріліп жатыр коньки. Одан кейін жалпы конькиді жалдау құны қанша болады? 2 сағатқа 500 теңгеден болады. Сақтық шараларын сақталуын қадағалайсыздар ғой? Әрине, қазіргі эпидемиологиялық жағдайға байланысты мұз айдында келу ережелері өзгерді. Міндетті түрде маскалық режим және де әлеуметтік арақашықтықты сақтау қажет. Ең басты ереже осы. Жақсы. Менің білуімше, мынау киім ауыстыратын, коньки ауыстыратын бөлмеде сіздерде сол санитайзерлер бар, қажет болса тіпті маска да бар, иә? Иә, әрине. Келушілерге жылы киім ауыстыратын бөлме қарастырылған, оның ішінде санитайзерлер бар, маска бар. Барлық конькилер қолданылғаннан кейін кептіріліп, антисептикпен сүртіледі. Жақсы. Мұз айдында жұмыс уақыты қандай? Нешеден бастап нешеге дейін жұмыс істейді? Күнделікті сағат 12-ден кешкі сағат 10-ға дейін күтеміз барлығын. Сонда түсінгенім бойынша конькиін өзімен бірге алып келген адамдар бұл мұз айдында тегін сырғанай алады, иә? Негізі мұз айдыны барлығына бірдей тегін. Тек конькилері жоқ адамдар келіп осы жерде конькиді жалға алса болады. Бағана айтып өткенінде 2 сағат 500 теңге. Мұз айдыны қай уақытқа дейін ашық болады? Мұз айдыны осы қыс уақытында әзірге суық кезеңде жұмыс жасайтын болады. Жақсы, көп рахмет сізге. Рахмет сізге, сау болыңыздар. Жақсы. Құрметті көрермен, өздеріңіз естідіңіздер ғой, бұл мұз айдыны кешкі сағат 10-ға дейін жұмыс істейді. Егер жаурап қалған адамдар болса, мынандай орындарға кіріп, жылынып, шай ішіп, ауқаттанып, бой жазып алуларына болады. Әрине, мына қыстың қызығы сырғанақ қой. Ешкім келме деп айтпайды, бірақ қаперде болсын. Сақ жүріңіздер, сақтық шараларын сақтауды естен шығармаңыздар. Мақпал, менің бар айтарым осы. Енді шыны керек коньки тепкенде біраз уақыт болды, сондықтан тізгінді өзіңізге бердім, құлап қалмай тұрғанда. Рахмет, Дастан, қызықты ақпаратыңыз үшін. Бізбен бірге тікелей байланыста болған тілшіміз Дастан Сейілханұлы. Батыс Қазақстан облысында халық үні жобасы жалғасып жатыр. Жалпы ұлттық әлеуметтік бастама өңірлердегі, әсіресе ауылдық жерлердегі мәселелерді шешуге бағытталған. Жоба жетекшісі Айман Омарова
Бүрлі, Шыңғырлау, Жаңағала аудандарында болып, Бухара базынасына құлақ түрді. Құқорғаушының айтуынша, жергілікті тұрғындардың күнделікті тұрмысына қатысты түйткілдер аз емес, кейбір елмекендерде ауыз су, енді бірінде отын мәселесі өзекті. Сонымен қатар жұмыспен қамту және кәсіп көздерін ашуға қатысты ұсыныс тілектерде келіп түскен. Жоба жетекшісі жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, күрмеулі мәселелерді шешу жолдарын талқылады. Халық келген кезде мәселелерін жасырған жоқ. Ашық айтады да, кейбір мысалы региондарға барған кезде ондай ашықтық жоқ та көп. А мына жерде енді халық сондай болса керек. Халық ашық. Сол дұрыс қой. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.